Биыл өңірде тұрғын үй құрылысына қомақты қаржы бөлініп отыр. 268 көпқабатты үйді соғу жұмыстары қарқынды жүргізілуде. Оның 116-сы жыл соңына дейін пайдалануға берілмек. Бұл баспанаға мұқтаж 6000 отбасының шаттыққа бөлімек. Облыстық құрылыс басқармасының басшысы Құттыбек Жамашев баспасөз мәжілісінде баяндамасын осыдан бастады. Бүгінде баспана мәселесі баршаны алаңдатады. Үй күйсіз жүргендердің көбі қалтаның жоқалығынан пәтер жалдап, туысын сағалайды. Жұртшылықтың жоғын түгендеуге келгенде мемлекетте қарап отырған жоқ. Нұрлы жол бағдарламасына сәйкес биыл 550 мың шаршы метр тұрғын үй тапсырылатын болады. Келесі жылға келетін болсақ, келесі жылы осы облигациялық үйлердің несін кеңейтейін деп отырмыз. 29 үйдің құрылысы жүргізілмекші. Ол 29 үйдің құрылысына республикалық бюджеттен 18 миллиард теңге қаралып отыр. Оның биылғы жылы құрылысты бастап кету үшін 2,3 миллиард ақша қаралып отыр. Енді денсаулық сақтау саласына тоқталсақ, келесі жылдан бастап шалға елді мекенде тұратын халық білікті дәрігермен заманауи құрал жабдыққа толы емханаларда ем-дом қабылдайтын болады. Бұл мақсатта 29 нысанның құрылысы жүргізілуде. Денсаулық сақтау саласына облыстық бюджеттен 3,9 миллиард теңге қаралды. Осы қаралған қаржыға 38 нысанда құрылыс жұмыстары жүргізілді. Сол 38 нысанның құрылысының 34-ті биылғы жылы тапсырылады, қалған 4-і дәрігерлік амбулаториялық клиникалар, олар келесі жылға өтпелі. Ал мынау 34-тің бүгінге шейін 4-і 5-і тапсырды, 28-і жыл соңына шейін тапсырылады деп жоспарлап отырмыз. Аймақта әлеуметтік саланың да әлеует артпақ. Мамандар жыл соңына дейін 3 мектепті ел игілігіне тапсырмақ. 13 білім ұясы келесі жылға өтпелі. Ауыл шаруашылығы, төтенше жағдай және ішкі істер саласы мамандар үшін де жаңа ғимараттар салынуда. Құрылысқа жауаптылар елбасы жолдауында екшелген міндеттерді жүзеге асырып, жұмысты мерзімді аяқтау үшін аянбай еңбек етуде. Саттар Есімбеков, Әли Мәлік, Нұржан Ақжол, оңтүстік ақпарат.